Елордада Канвон 2024-тінші қысқы жасөспірімдер олимпиадасына спортшыларды шығарып салу рәсімі өтті. Шара барысында конькимен жүгіру спортының өкілі Кристина Шумекова мен шорт-трекші Ерасыл Шыңғысханға көк туымыз табысталып, спортшылар ант берді. Көк байрағымызды ойыншылар оңтүстік Кореяда олимпиаданың ашылу салтанатында ұстап шығатын болады. Елімізден дүбірлі додаға спорттың 5 түрінен 42 ойыншы барады. Дайындық өте жақсы. Осы соңғы 2 ай бойы дайындалып келе жатырық осы Канвон қаласына жарысқа. Орын алуға мүмкіндік өте көп. Шорт-трек бір спорттардың бірі, көп шансы бар спорттардың бірі орын алуға. Орын аламыз деп ойлаймыз, қазақ елінің туын көкке көтереміз деп ойлаймыз.